Енді шетелдік нөмірлі көліктердің жол жүру ережесін бұзуы тыйылады деген үміт бар. Себебі уақытша тіркеу науқаны басталды. Оларға арнайы нөмір беріліп, қазақстандық техникалық құжаттың негізінде тізімге алынады. Міндетті мемлекеттік төлемдерден тек алғашқы тіркеу жарнасы ғана төленеді. Кедендік баж салығы мен утилизациялық жинақты алдағы бірінші жылдың ішінде төлеуге болады. Оңғар Алпысбайұлы ретімен түсіндіріп берсін. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында қызған тірлік. Біз алғашқылардың бірі болып Ресейде тіркелген көлікке уақытша құжат алуға келдік. Уақытша тіркеуге қою үшін бізде барлық құжаттарымыз бар. Тіпті қауіпсіздік регламентіне сай келетін дәлелдейтінде құжатта алдық. Енді тіркеуге қоямыз. Шетелден келген көлік қойды. Уақытша тіркеуге тіркейін деп жатсыз. Уақытша тіркеуге керегі көлік иесінің тіркеу куәлігі керек бізге, сіздің жеке куәлігіңіз керек болады бізге. Кейін көлік құралы конструкциясының қауіпсіздігі куәлік ішінде бар да, сізде бәрі түгел. Енді кассаға өтеміз, бірінші тіркеу мемлекеттік төлемін төлеп бересіздер, мына банкке сізге талон. Алғашқы тіркеу жарнасының құны тіркеуге қойылатын көліктің шыққан жылына байланысты. 2019-2020 жылы зауыттан шыққан көліктер үшін 663 теңге, 2-3 жыл жүрген көліктер үшін 132 550 теңге, одан ескі көліктер үшін 1 325 500 теңге. Құжаттарымызда толық қабылдап алды, енді 90 минуттың ішінде бізге техникалық паспорт пен уақытша нөмір береді. Тіркеу бір сағат уақыт өтпей, біздің құжаттарымыз толық дайын болды. Уақытша тіркеуге қойылған көліктерге Қазақстан аумағында, Қазақстан мемлекетінде ешқандай шектеусіз емін-еркін жүруге болады. Және тіркеу куәлігінде айрықша белгісінде уақыты көрсетілген ме қай кезге дейін жарамдылығы. Жалпақ тілмен айтқанда мемлекет міндетті төлемдерді бір жыл ішінде бөліп төлеуге мүмкіндік беріп отыр. Құзырлы орган өкілдері қарапайым халыққа осыны түсініп, құжаттарын толық реттеп алса игі дейді. Оңғар Алпысбайұлы, Дәулетбек Абдрахманов, Қуаныш Ғалымұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.